Қазақтар Африкада аң аулап жүрме. Саваннада жирафты бір оқпен атып түсірген азаматтың видеосы қазнет шулатты. Ол жаның арасында өзгеде экзотикалық жабай жануарлар бар. Бұл видеоларды әріптесім Саят Ермекте мұқият қарап шықты. Ол қазір студиямен тікелей байланыста. Саят, мен саваннада сафариге шыққандар шынымен де қазақтар ма? Не біле алдың бұл туралы? Иә, Әнуар, ең алдымен мессенджерлерде, Инстаграм, Фейсбукта вирус қайналған видеоға көз салып көрсек, жалпы жеке өзім көрген кезде денем түршігіп кетті, сондықтан әсершіл көрермендеріміз болса, экраннан алшақ кетуді сұраймыз. Very good. You see how good? Very good. Құтты болсын, Бадарбекаға құтты болсын. Ал, бір, екі, үш. One, two, three. Мен қасын қартасын жейміз, Алла қаласа. Иә, зебраның қартасын жейміз дегеніне жалпы қазақша таза сөйлеп тұрғанына қарағанда аңшылардың қазақ екені айдан анық сияқты. Ең қызығы ол жылардың арасында жираф пен зебра ғана емес, танымал гну бөкені және басқа да экзотикалық аңдар бар. Ол олма тіпті сол аңдарды, яғни манағы атылған олжаны терісін сыпырып көлікке мінгізіп жатқан сәттерде камераға түсірілген. Жалпы саваннада саят құрған нақты кім екенін біз әлі анықтай алмадық. Бұл анықтау үшін қазіргі таңда іздестіру, журналистік зерттеу жүргізіп жатырмыз деп айтуға да болады шығар. Ең белгілісі жирафты жаңағы бір оқпен атып түсірген аңшының есімі Анарбек. Енді қараңыз, Саят, біз бұндай жираф болсын, зебра болсын өзгесін өзіміздің хайуанаттар бағында, яғни зообақта көріп үйреніп қалғанбыз. Оларға оқ атылған енді сол Африка, сол жерлерде болатын шығар, бірақ біз үшін бұл өте ерсі нәрсе, дүние, ерсі дүние. Енді жалпы бұл жерде бұндай аңшылық құруға бола ма екен? Саят? Иә, Әнуар, шыны керек бұл сұрақ менде қатты қызықтырды. Интернет иірімдерін ақтара отырып білгенім, Африканың ұлттық парктері мен мемлекет қорғауындағы табиғи қорықтарда экзотикалық аңдарды жалпы аң аулауға қаттаң тыйым салынады екен. Бірақ осы құрлықтағы аңшылық шаруашылықтар осы экзотикалық жануарларға саят құру бойынша қызметтерді легалды, яғни заңды түрде көрсетуде екен. Видеоны отандық тәуелсіз сарапшы қоғам белсенді Сәкен Ділдахметте көрген екен, осы тұрғыда оның пікірі мынадай. Африка елі әлем бойынша экзотикалық аңдарға аңшылық жасайтын елдің бірі. Бұл жерде аңшылық шаруашылықтар кез келген ішкі аңшыларға, сонымен қатар шетелдік аңшыларға осындай қызмет көрсетеді. Көптеген аңшылық шаруашылықтары бар, өздері аңның төрт түрін қолдан өсіріп, кәдімгідей сөйтіп, мынау аңшыларға қызмет көрсетеді. Бүкіл әлемнен аңшылар барып, мынау зебра дейді, арыстаны бар, жолбарысы бар, сондай аңның түріне аңшылық ұйымдасты. Жалпы мұндай экзотикалық аңшылық қанша тұрады деген сауал туындаған шығар көрермендерімізді. Желідегі ақпаратқа сенсек, Африкадағы аң аулау тәулігіне 550 доллардан басталады. Теңгеге шаққанда қазіргі курспен бұл 237 мың теңгеден асып жығылады. Ол олма олжаны, яғни атылып алынған аңды алып кету үшін, орысша айтқанда трофей ретінде алып кету үшін қосымша ақша төлеу керек екен. Мәселен, бір жирафтың құны Намибия елінде шамамен 4000 доллар, ал зебранікі 1950 доллар. Яғни шіріген байларға арналған ойын-сауық түрі деп
сеніммен айтуға болады. Ал мен еске сала кетейін, бұған дейін әлеуметтік желілерде Алматыдағы спорт және туризм академиясының президенті Қайрат Закирияновтың кабинетінде түскен суреті тарап кеткен болатын. Ондағы арыстан мен сілеусіннің терілері мен тұлыптарын, сондай қызыл кітапқа енген барыстың терісін көрген экологтар мен жұртшылық дабыл қағып үлкен шу шығарған еді. Және дәл осы іске қатысты Алматы қаласының полициясы қазір тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Әнуар, мендегі бар ақпарат осы. Я рахмет, Саят, енді біреуге мал қайғы, біреуге жан қайғы демекші, бұл мәселе енді өкінішті, өте өкінішті. Бұндай дүние біз үшін бір ерсі жат дүние. Көп рахмет ақпаратыңыз, Саят, сау ол.